Пәтерін заңсыз жалға беріп жүрген азаматтарға 60 мың теңгеге дейін айыппұл салынуы мүмкін. Бірақ алдымен тұрғындарға ескерту жасалып, бір ай ішінде тіркеліп салық төлеуге мүмкіндік беріледі. Егер талап орындалмаса, 10-15 айлық есептік көрсеткіш, яғни 39 мыңнан 59 мыңға дейін айыппұл салынады. Учаскелік полицейлер егер де қандай да бір пәтердің жалға берілетінін анықтайтын болса, оны жергілікті мемлекеттік кірістер органдарына жолдайды ол мәліметті. Тиісті мәліметтер бойынша мемлекеттік кірістер органдары зерделеу жұмыстарын жүргізеді. Яғни жалға беруші мен жалға алушылардың түсінігі қабылданады. Берілген түсінікке байланысты салық төлеушінің аталған кірісті салық төлеуші өзінің декларациясында көрсеткен көрсетпегендігін анықтау мақсатында камералдық бақылау жүргізіледі. Пәтер иелері үшін салық төлеудің бірнеше ыңғайлы жолы бар. Мысалы, жеке кәсіпкер ретінде тіркелмей-ақ табыс туралы есеп беріп, жылдық кірістің 10%-ын төлеуге болады. Сондай-ақ 3 немесе 4% мөлшерлемемен жеңілдетілген салық тәртібін таңдау мүмкіндігі бар.